Сәлем достар, бүгін біз банан шоколаде және клубника шоколаде жасаймыз. Біз ол үшін 3 түрлі глазур алдық. Глазурлардың түсі жасыл, күлгін, қара түстер. Біз бірінші глазурды еріттік. Сосын құлпынайды ұзын таяқшаға кіргізіп, глазурге батырдық. Дәл солай бананды да жасадық. Сосын тоңазытқышқа 7-8 минутқа қатыруға жібердік. Оған дейін анашым бізге алма кесіп берді. Біз оны жеп болғанда тоңазытқыштағы клубника шоколаде, банан шоколаде қатыпты. Біз оларды алдық. Көркем мен Айымның жасаған банан шоколадесі кішкене сәтсіз шықты. Біз дәмін көрдік. Дәмі өте керемет. Мына жерде уже тойып қалдық. Сіздер де осындай жасап көріңіздер. Келесі кездескенше достар.